Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге құстың ұясы, яғни бөтеннің ұясы деген салат жасап көрсетемін. Түрі көрінісі өте әдемі, дәмі де керемет. Оңай салатын қонақ келгенде дастарханға қойсаңыз өте әдемі көрінетін салат. Осы салаттың қалай жасалу жолын қазір көрсететін боламын. Керек заттар. Бірінші, шикі картоптан 5 картопты ашып, тюрктан өткізіп аламыз. Оны біз кейін майға қуыратын боламыз. Бетіне қою үшін майға қуырып аламыз осылай, тюрктан өткізгеннен кейін. Картоп 4-5 картоп, ол майда картоп, ірі емес. 8 жұмыртқа алам, піскен 300 грамм ет, 8 кішігірім бәдірен, 5 қайнатылған картоп және консервный кукурузамен гороварын араласқан консерва. Енді осылай кубик бадрен турап алам майдалап. Картоп тіпсен картоптыра кубик майдалап турап аламыз. Оларды бір ыдысқа салып. Етіміз тауық етін турап аламыз. Піскен тауық еті 300 грамм. Сосын жұмыртқаны тек ағын алам, 8 жұмыртқаның ағын турап қосамыз. Сарысын, кейін сырмен жұмыртқаның, бөденен жұмыртқаның формасын сап, бетіне қоятын боламыз салатымызды. Ағында майлап кубиктеп турап алдым. Енді осыған консервіні қосатын боламыз салатқа. Қызып тұрған майға. Қатты қызып кетпеу керек, баяу қызған майға тюрктан өткізген шикі картобымызды осылай қуырып алатын боламыз. Бұл да жаңа араласқан салатымыздың бетіне саламыз кейін. Осылай тісімізге қағаз түсіп, салфетка түсіріп аламыз. Май сорғу үшін осылай бәрін қуырып аламыз. Енді сол жұмыртқаның сарысын, алып қалған 8 жұмыртқаның сарысын белгінің көмегімен майдалаймыз. Осыған 150 грамм немесе 200 грамм сырды тюркадан майдасынан өткізіп, жұмыртқаның сарысымен сырды араластырып илеп, бөтененің жұмыртқасын формасын жасайтын боламыз. Ішіне-кішіне құрып қосып жібереміз, сонда осындай болып шығады. Осындай формада қысып-қысып жұмыртқаның формасын жасайтын боламыз. Бұл жерде менде екі үлкен тарелка шығады салаттан. Салатымызға дәміне қарай тұз салып, майонез салып араластырамыз. Осылай жақсылап араластырып алғаннан кейін тарелкемізге салып, осында екі үлкен тарелке ассорти сайтындай. Енді салатымыздың бетіне қуырылып алынған картофельный пюремізді саламыз. Салаттың бетін жауып тұру керек. Енді осының үстіне укропымызды үзіп-үзіп қоятын боламыз. Достар, жасап көріңіздер, өте дәмді салат. Әсіресе картофельный фри балдарға қатты ұнайды. Әрі бұл жерде жұмыртқаның орнына жұмыртқа қойса да болады, бірақ мен қолдан сыр мен жұмыртқаның сарысын араластырып жұмыртқаның формасын істегендіктен өте дәмді болады. Осылай фантазияларыңызға қарай сәндесеңіздер болады. Міне үстіне қойып болдық. Қойып болғанда түрі осылай көрінеді. Достар, егер де менің ресепім ұнаватса, каналға тіркеліп, пікірлеріңізді қалдырып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар.